Қайырлы күн көрермендерім, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге піскеннен кейін езіліп, жабыспайтын, көженің шашырап тұратын кеспесін дайындаймыз. Ол үшін алдымен бізге сорпа керек болады. Сол үшін малдың қабырғасын немесе майлы етін суға салып, қайнаған соң көбігін алып 2 сағат қайнатамыз. Дәміне қарай тұз саламыз. Енді етіміздің қайнағанына 1 сағат шамасында болғанда елеуіштен ұнды өткізіп, оған 1 жұмыртқа қосып, жаңа қайнап жатқан сорпамыздан 1 кесе алып, аз-аздан қоса отыра қамыр илейміз. Сорпаны абайлаймыз, бізде ол ыстық. Міне қамырымызды жинақтап, 1 келкі етіп, бетін жауып, 10 минут шамасына қоя тұрамыз. Сонымен қатар, құрметті көрермендерім, каналыма тіркеліп, лайк, комментарий жазуға ұмытпаңыздар. Уақыт өткеннен кейін осылай тағы бір басып қоюға болады, сонда қамырымыздың иі жақсы қанады. Міне қамырымыз жақсы иілді, енді столға ұн сеуіп, қамырымыз жұқалап жаямыз. Бұл қамыр ыстық сорпадан дайындалғасын тез жайылады, және де жайып жатқан қамырымызға ұнды көп себе бермеңіздер. Себебі сорпа піскеннен кейін түрі ашық болмай қалады және қою болып кетеді. Міне қамырымызды толықтай жайып болғаннан кейін жарты сағаттай кептіреміз. Мүмкіндігімізше қамырды төсек орынның үстіне орамал төсеп жайған дұрыс, сонда ауа кіріп қамырымыз тез кебеді. Енді кепкен қамырды толықтай немесе жартылай бөліп турауға болады. Осылай орап, жіңішке етіп тураймыз, арасына ұн себудің қажеті жоқ. Толықтай турап болғаннан кейін арасынан ажыратып шашыратамыз. Көп турасаңыз қалған бөлігін кептіріп салафанға салып қоюға болады. Келесі пісіргенде кеспеңіз дайын тұрады. Енді қайнап тұрған сорпаға кеспені бірден саламыз. Сорпаны қатты қайнап, кеспе бетіне шыққан кезде өшіреміз. Осымен кеспе көжеміз дайын болды. Жанына етімізді турап, қалауынша көк шөп немесе пиязды турауға болады. Асыңыз дәмді болсын, назарларыңызға көп рахмет.